тіл тас жармаса бас жарады сөз сүйектен таяқ еттен өтеді деп білген қазақ халқы сөз өнерін аса жоғары бағалаған бір істі бастамас бұрын адам ниетін түзеп тілек тілейді осы арқылы ой ниет тілек түгелімен бір арнаға жинақталып тілек арналған адамның да тілек тілеуші адамның да бойында үлкен қуат пайда болады ауыз әдебиетінің бір үлгісі адамға күш тарытар бата тілектер осы негізде туған қазақ халқы осы құдіретті сезініп әрбір іс қимылын ақ батамен бастап отырған бата беріп тілек тілеудің өзіндік жолы бар ертеде ел жиналған жиында батаны аузы дуалы жасы үлкен ер адамдар немесе жұрт көңілінен шыққан сөз білетін адам беретін болған әулие не көп жасаған кейуана болмаса ерлер отырған жерде қашан әйел адам бата бермеген елдің бәрі де жапа тармағай сөз сөйлемей бата тілек бір адамның ғана аузынан айтылып басқасы соған бағынып байлам жасаған қазақ салт дәстүрінде тұрмыс тіршілігінде бата тілек үлкен орын бата тілексіз бірде бір ауыз әдебиетінің көлемді үлгісі жоқ десек қателеспейміз қазақ кез келген іске батасыз кіріспеген тіпті күнделікті дастархан да бата тілексіз жиылмаған соның ішінде салттық шілдехана тұсаукесер сүндет той ашамайға мінгізу жастардың үйлену салтында айтылатын баталардан өзге адамдыққа амандыққа жаңа қонысқа айтылатын имандылыққа қонаққа деге берілетін бата тілектер секілді түрлері өте көп бұл қазақ халқының жақсы тілек игі етке құштарлығын білдіреді бата тілектерде адамдық қарыз бен парыз ескеріліп халықтың асқақ мұраты тілек мүддесі көрінеді